сіздерге бір оқиғаны айтып берейін. Сол оқиғаның төңірегінде ары қарай әңгімемізді жалғастырамыз. Бірде Абу Бакр радиаллаху анху мен Али пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям күйеу баласы радиаллаху анху екеуі пайғамбарымыздың үйінің есігінің алдында тұрып қалады. Сонда екеуі де негізі пайғамбарымыздың үйіне пайғамбарымызға келе жатқан еді. Бірақ екеуі де кеп қалады да, енді біреуі бірінші кіру керек қой, дұрыс па? Біреуі бірінші кіру керек үйге, есіктен пайғамбарымыздың үйіне. Сол кезде тұрады да Абу Бакр радиаллаху анху айтады: "Тақаддам я Али" дейді. "Ей Али, кәне кір" дейді. Бірінші өт дейді. Сол кезде Али радиаллаху анху былай деп жауап береді: "Кайфа атақаддаму алейка я Абу Бакр ва қад қала фика Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Ей Абу Бакр, қалайша мен сенен алдын өтіп кетемін? Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям сен жайлы былай деп айтпады ма?" дейді. "Ма талаати шамсу ва ла гарабат аля раджулин ба'да ан-набийина афтала мин Аби Бакр." Пайғамбарлардан кейін Абу Бакр радиаллаху анхудан артық адамға мына күн шықпады да және батқан жоқ дейді. Яғни Абу Бакр пайғамбарлардан кейінгі ең абзал адам Алланың құзырында. Ең дәрежесі жоғары адамдардың бірі ол Абу Бакр радиаллаху анху. Оны кім айтып отыр? Али радиаллаху анху осылай айтып отыр. Абу Бакр, "Қалай мен сенің алдыңнан өтіп кетемін?" дейді. Сол кезде тұрады да Али айтады: "Тақаддам я Абу Бакр" дейді. "Ей Абу Бакр, кәне сен өт бірінші" дейді. Сол кезде Абу Бакр радиаллаху анху айтады: "Кайфа атақаддаму алейка я Али ва қад қала фика Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Ей Али, қалайша мен сенен алдын өтіп кетемін? Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям сен жайлы былай айтпады ма?" дейді. "Заувачту хайран ниса или хайри риджал" дейді. Әйелдердің ішіндегі ең абзал әйелді еркектердің ішіндегі ең хайырлы еркекке тұрмысқа бердім деп айтпады ма дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Фатима анамызды кімге тұрмысқа берді? Али радиаллаху анха берді. Және не деп сипаттап отыр Алиді? Хайру риджал, еркектердің ең хайырлысы деп отыр. Осындай адамның алдынан мен қалай өтіп кетемін дейді алдыға. Деп не дейді? Абу Бакр радиаллаху анху Алиге айтады. Сөйтеді да: "Тақаддам я Али" дейді. "Ей Али, сен өт" дейді. Сол кезде Али радиаллаху анху айтады: "Кайфа атақаддаму алейка я Абу Бакр ва қад қала фика хабибуллах саллаллаху алейхи ва саллям." "Ей Абу Бакр, қалайша мен сенің алдыңнан өтіп кетемін? Расында Алланың сүйіктісі болған саллаллаху алейхи ва саллям сен жайлы былай айтпады ма?" дейді. Сол кезде Али радиаллаху анху айтады: "Лау вудиа иману уммати фи каффа ва вудиа иману Аби Бакрин фи каффа ла раджахат иману Аби Бакрин" дейді. Егерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, егерде мына үмметтің иманы таразының бір шетіне қойылса және де Абу Бакрдың иманы таразының екі жағына қойылса, Абу Бакрдың иманы басым болады. Міне осындай адамның алдынан мен қалай өтіп кетемін дейді. Сол кезде Али радиаллаху анху айтады: "Тақаддам я Абу Бакр" дейді. "Ей Абу Бакр, сен өт" дейді. Сонда Абу Бакр радиаллаху анху қайтадан айтады: "Кайфа тақаддаму алейка я Али ва қад қала фика Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям." "Ей Али, қалайша мен сенің алдына өтемін? Расында Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям сіз жайлы былай деп айтпады ма?" дейді. Ахиретте қиямет қайымда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Алла Тағала маған былай деп айтады" дейді. "Джаалту лака Ибрахима хайра валидин ва джаалту Алия хайра ахин ва сиддиқ" дейді. "Сенің атаң ең хайырлы аталардың бірі ол Ибрахимді қылдым" дейді. Ибрахим пайғамбар сенің атаң дейді. Жаңа кімді айтып отыр? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алла Тағала солай айтады екен қияметте. Және де Алиді саған ең хайырлы бауыр, ең хайырлы дос қылдым деп айтады екен Алла Тағала. Кімге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осылай айтады: "Тақаддам я Али" дейді. "Ей Али, сен өт" дейді Алла.
сен осын лайықсың бірінші көруге. Соны сол кезде Али радиаллаху анху тағы да айтады. Кайфа тақаддаму алейка я Абу Бакр. Ва қад қала фика Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, эй Абу Бакр, қалайша мен сенің алдыңа өтемін? Расында Алланың елшісі сіз жайлы былай айтпады ма дейді. Лау иттахазу минан наси халила латтахасту Абу Бакрин халила. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Егер де мен адамдардың ішінен өзіме біреуді дос тұтатын болғанымда, міндетті түрде, яғни Алладан өзге, Алладан өзге, Алладан басқа адамдардың ішінен біреуді мен дос тұтатын болғанымда, міндетті түрде Абу Бакрды дос тұтар едім" деп айтады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Мен осындай адамның алдына мен қалай шығамын?" дейді. "Ей Абу Бакр" дейді. "Тақаддам я Абу Бакр." "Ей Абу Бакр, шық алға, сен өт" дейді. Абу Бакр радиаллаху анху айтады: "Кайфа тақаддаму алейка я Али, эй Али, қалай мен сенің алдыңа өтемін? Расында Алланың елшісі сіз жайлы былай деп айтпады ма?" дейді. Қиямет қайымда, ахирет күнінде Али радиаллаху анху өзінің отбасымен бірге келеді дейді. Сонда адамдар Али радиаллаху анхуды көріп, "Бұл пайғамбар" деп айтады дейді. Бұл пайғамбар деп айтылады. Яғни пайғамбар мысалы сәлем деп ойлап қалады екен да, Али радиаллаху анху. Сол кезде айтылады дейді: "Жоқ, ол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям емес, ол Али ибн Аби Талиб" деп айтылады дейді. Қалайша мен осындай адамға, сені пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямен шатастыратын деңгейге жеткен сендей адамнан алдың қалай мен өтіп кетемін" дейді алға. "Сен өт" дейді. "Ей, кім?" "Али радиаллаху анху, сен өт" дейді. Сонда Али радиаллаху анху айтады: "Кайфа аттақаддаму алейка я Абу Бакр, эй Абу Бакр, қалайша мен сенің алдыңа өтемін? Ва қад қала фика Аллаху субханаху ва тааля" дейді. "Эй Абу Бакр, қалай мен сенің алдыңа өтемін? Алла тағала сіз жайлы былай деп айтпады ма?" дейді. "Валлази жаа бис-сидқи ва саддақа бихи улаика хумул муттақун." Сондай ақиқатпенен келген және де сол ақиқатты шындыққа растап шығарған осылар міні нағыз Алладан қорқатындар деп Алла тағала айтады. Валлази жаа бис-сидқ, ақиқатпен келген ол Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям. Ал сол ақиқатты растап шындыққа шығарған сыддық болған сенсің, ей Абу Бакр дейді. Қалайша сендей адамға мен алдына не істеймін дейді, шығамын дейді. Сонда Абу Бакр, сен өт дейді да Али радиаллаху анху. Сонда Абу Бакр радиаллаху анху айтады: "Ей Али, дәл жаңағындай қалайша мен сенің алдыңа өтемін? Расында Алла тағала сен жайлы былай деп айтпады ма?" дейді. Сол кезде: "Ва миннан наси ман яштари нафсаху битиғаа мардатилла." Алла тағала былай айтқан екен: "Адамдардың ішінде сондай адамдар бар, өзінің нәпсісін Алланың разылығының жолында сатып жіберген" дейді. Өзінің нәпсісін, нәпсісінді, яғни бүткіл өмірін тек қана Алланың разылығында жұмсағандар. Міне Алла тағала сен жайлы айтып тұр дейді бұл жерде, ей Али дейді. Осы кезде олар Абу Бакр мен Али осылай бір бірімен былайша қазақша айлап айтқанда айтысып тұрған кезде Жебрейіл алейхиссалам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бөлмесіне түседі. Түседі де айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға: "Ей Мұхаммед, Алланы Раббыңның саған сәлемін мен жеткізіп отырмын" дейді. "Шық" дейді. "Үйден, бөлмеден шық" дейді. Расында сенің бөлменің алдында Абу Бакр мен Али не істеп отыр? Айтысып отыр дейді. "Шық қаны" дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шығады. Шығады да Али мен Абу Бакр радиаллаху анхуға былай деп айтады: "Егер де" дейді, "мына дүние жүзіндегі бүткіл сулар, мұхиттар, теңіздер, барша сулар сия болса" дейді, "сияға айналса" дейді, "және әлемде мына жер бетінде бар болған ағаштар, талдар қалам болып айналса" дейді, "ал мына біздің тұрып жатқан жеріміз сол қаламның жазуына арналған парақ болатын болса" дейді, "сол қалам сендерге жазылған сауапты жазуға шамасы жетпес еді" дейді. Қараңыздар, осындай сөздер. Сонда үшеуі бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан кейін
бірге не істейді, бөлмеге үшеуі бірге кіреді. Бөлмеге үшеуі бірге кіреді де, үшеуі бірге кірген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады екен: міне, мына бөлмеге біз қалай кірген болсақ үшеуміз бірге, дәл солай осылай үшеуміз бірге ақыретте тірілеміз, және де инша алла дәл осылай үшеуміз бірге жәннатқа кіреміз деп айтқан. Міне құрметті ағайын, болар елдің балдары бір бірін батыр дейді. Көрдіңіздер ма, сахабалардың тәрбиесі қандай болған? Әрқайсысы бір бірінің жақсылығын асырып, жамандығын жасырып жүретін болған, көтеретін болған бір бірін. Біз егер де осындай дәрежеде болатын болсақ, бір біріміздің осылай дәрежемізді көтеріп жүретін болсақ, кемшілігіне көз жұмып, жақсылығын керісінше асырып, онда біздің ел, біздің жеріміз не істейді? Көркейіп дамиды, тез өсеміз біз. Және ол нәрсе адамға бір сенімділік береді, қуат береді. Сізге адамдар сенім артып жатқан кезде, сенім артып жатқан кезде сізге не істейді? Сіздің өзіңізде бір сенім пайда болады, сіз алдыға оңай жылжисыз, ұмталасыз. Сіз керісінше, сіз анау сен пәленшесің пәленшесің деп айта берсе, артқа тарта берсе, не жүрмейді еш нәрсе. А бұл тәрбиені сахабалар кімнен алды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Алла тағала. Айша анамыздан сұралады ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мінезі қандай деген кезде. Айша анамыз не дейді? Сендер не Құран оқымайсыңдар ма? Алла елшісінің мінезі Құран ғой дейді. Міне, Алла елшісінің мінезі сондай Құран болған. Құранда не айтылса, соның барлығы біздің сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бойынан табылады. А сол міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не болса, бір үлкен бір жемісті бір ағаш болса, сол жемістен әр сахаба не істеген, керегін алып дамытып отырған.